Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қазақмыс компаниясының кеншілері дегендеріне жетті. Жұмыс берушілер 100 мың теңгеге дейін жалақыны көтеріп, мобильді топтарды қайта құруға да келісті. Дәстүрлі замандас байқауы осымен 10-шы мәрте өткізілді. Тұңғыш президент күні қарсаңында ұйымдастырылған әлеуметтік маңызы бар жоба барысында қаламыздың дамуына үлес қосқан қарағандылықтарға салтанатты түрде құрмет көрсетілді. Облыстық прокуратура өңірлік күш құрылымдарының арасында алғаш рет пауэрлифтингпен жатып зілтемір көтеруден сайыс ұйымдастырды. Қазақмыс компаниясының кеншілері дегендеріне жетті. Жұмыс берушілер 100 мың теңгеге дейін жалақыны көтеріп, мобильді топтарда қайта құруға да келісті. Сондай-ақ жұмысшылардың өзге де талаптары орындалатын болды. Осыдан 5 күн бұрын құқықтарының бұзылғанын айтып, Сәтпаев қаласында 300-ге жуық жұмысшы кеніштің алдында да, жер астында да наразылық білдірген еді. Бір топ азамат жалақыларын 70%-ға көтеруді сұраған. Еңбек дауы шықпасын деп, тіпті кеншілермен облыс басшылары да кездесуге аттанды. Ал қарашаның 30 күні қос тарап бір мәмілеге келгендерін ресми жариялады. Адамнан құрылған жұмысшылардың бастамашы тобымен мәселелер бірлесіп талқыланды. Нәтижесінде кеңесшілер көтерген әрбір сұрақты жеке-жеке қарадық. Қабылданған барлық шешімдер бойынша жұмысшылармен бір келісімге келдік. Мәселе толық шешілді. Осылайша жұмыс берушілер кеншілердің жалақысын бірден 100 мың теңгеге көтеруге келісті. Сондай-ақ желтоқсанның 15-не дейін тиісті 13-ші еңбекақы да төленетін болды. Ал зейнетақы мәселесін шешу үкіметтегілердің құзырында екенін айтты. Бұдан өзге компания басшылары жыл сайын сауықтыру санаторийлеріне жолдама берілетінін мәлімдеді. Мына бүгінгі мәселенің шаруасымен корпорация басшылығымен кездестік, мәселелерімізді шешті. Қанағаттыларымыз, жұмысымыз жүріп атыр, шахтының астында да, үстінде де кездестік. Орта шешімге келдік, бәрі жақсы. Ал Қарағанды облысының әкімдігі жұмыстардың атқарылуын өз қадағалауына алатын болды. Дегенмен кеншілердің кейбірі талаптардың орындалатынына әлі де күмәнмен қарайды. Қалай болғанда да Қазақмыс компаниясына тиесілі барлық кәсіпорындар кешқұрым жұмыстарына кірісті. Мирамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бұл дәстүрлі замандас байқауы осымен 10-шы мәрте өткізілді. Тұңғыш президент күні қарсаңында ұйымдастырылған әлеуметтік маңызы бар жоба барысында қаламыздың дамуына үлес қосқан қарағандылықтарға салтанатты түрде құрмет көрсетілді. Олардың қатарында кәсіпкерлер, депутаттар, шығармашылық өкілдері және журналистер бар. Кеншілер астанасының тұрғындары дипломдармен, бағалы сыйлықтармен және мүсіншелермен марапатталды. 2010 жылдан бастап біз Қарағандылықтар фестивалі аясында дәстүрлі түрде замандас байқау өткізілуде. Аталмыш байқау қорытындысы бойынша Қарағандылықтар қаланың дамуына үлес қосқан азаматтарды таниды. Бұл байқау еңбекпен жеткен жетістіктің мерекесі. Биыл замандас 2017 байқауында ұйымдастырушылар салтанатты шараның жоғары деңгейде өтуіне 10 жыл бойы үлес қосқан азаматтарды марапаттады. 2017 жылдың жеңімпаздарына өткен жылдың жеңімпаздары сыйлықтармен дипломдарды табыстады. Для меня, допустим, этот конкурс очень важен, потому что мен үшін бұл байқауда маңызы зор, себебі 10 жыл ішінде көптеген өзгерістер болды. Бұл байқау қаламыздың дамуына үлес қосқан азаматтардың еңбегін бағалау мақсатында ұйымдастырылған. Менің ойымша, бұл байқауды одан әрі жалғастыра беру керек, себебі бұл сайыс қаламызда еңбекқор әрі танымал азаматтар санын арттырады деп ойлаймын. Айта кету керек, аталмыш жобаның авторы Қарағанды облысының кәсіпкерлер ассоциациясы. Байқау Қарағанды қаласының әкімдігінің мұрындық болуымен өтті. Ұйымдастырушылардың айтуынша, еңбекті бағалау кез келген азаматтың жұмысқа деген ынтасын арттыру болып табылады. Сол себепті замандастар сайысы табысты адамның имиджін қалыптастыруға бағытталған әлеуметтік маңызы бар жоба. Салтанатты шараға Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров те қатысты. Өз кезегінде қала басшысы жеңімпаздарды құттықтап, замандас 2017 байқауының маңыздылығын айтты. Құрметті қарағандылықтар, салтанатты жиынға қатысушылар, баршаңызды біріншіден конкурс президент күнімен шын жүректен құттықтаймын. Әр адам үнемі дамып,
жетеліп, өрініп отыру керек. Сол кезде ғанайыз берекелі, табысты болады. Барлықтарыңызға жемісті еңбек, сырт қылмас шабық пен талмас қанат тілеймін. Мереке құтты болсын. Қала әкімінің әлеуметтік мәселелер жөніндегі орынбасары Ирина Любарская замандас байқауы қала саясатында маңызды рөл атқаратынын айтты. Тұрғындардың жетістігі баржа қарағандылықтардың жетістігі, дейді Ирина Любарская. И вот сегодня день первого президента. Қарағандының белсенді тұлғалары бірнеше жылдан бері қаламыздың дамуына, көркеюіне үлес қосып келеді. Әрине, олардың еңбектерін бағалау керек. Тұңғыш президентіміздің күніне орай ұйымдастырылған замандас 2017 байқауының жеңімпаздарын шын жүректен құттықтаймын. Салтанатты шара барысында Қуаныш ансамблі мен Ұландар дуэті өнер көрсетті. Замандас 2017 байқауы Марат Бекешевтің ән шырқауымен аяқталды. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Мемлекеттік мекемелерде барлық қызметті бір жерден алуға болатындай жаппай халыққа қол жетінді жағдай жасалуы қажет. Сонымен қатар құзырлы органдар ашық және электронды үлгіде жұмыс атқару тиіс. Шахтинск қаласындағы жұмыспен қамту орталығы да негізінен мүмкіндігі шектеулі жандармен жұмыс жасайтын болғандықтан ғимаратты мүгедектерге лайықтап модернизациялық жұмыстар жүргізген. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Қарағанды облыстық департаментінде арнайы жұмыс тобы құрылған. Ол жұмыс тобы ведомство аралық мемлекеттік қызметтер көрсету мәселелерін қарастырады. Комиссия мүшелері өңірдегі жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламаларды үйлестіру мекемелерінде мүмкіндігі шектеулі жандарға қолайлы жағдай туғызу керектігі жайында әкімдіктерге ұсыныстарын жіберген. Сол жұмыс тобының шешімімен Шахтинск қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің ғимаратын мүгедектерге лайықтап модерн организациялық жұмыстар жүргізілді. Комиссияның жұмыс жоспары бойынша осы Шахтинск қаласында мемлекеттік қызметті көрсетуде Шахтинск қаласына жұмыспен қамту әлеуметтік бағдарламалар бөлімінде тұрмыз. Мүмкіндігі шектелген азаматтарға да бірдей осындай үлкен қызмет көрсетуде көп істер жасалғандығын көріп отырмыз. Шахтинскідегі жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінде кіреберісінен бастап нашар көретін жандарға Брайль шрифіндегі мәліметтер қоса жазылады. Сондай ақ мүгедектерге арналған пандустар да арнайы стандартпен жасалған. Оған қоса ғимараттың едені жүретін жолы, қол жуатын орын, дәретхана бәрі де осынау мүмкіндігі шектеулі жандарға лайықталған. Бұл азаматтарға арнайы таксилер қызмет көрсетеді. Жалпы қалада 3000-ға жуық мүгедек тіркелген. Бұл мекемеде арнайы мамандар әлеуметтік көмек алатын адамдарға қажетті жағдайда көмек көрсетеді. Тактильные плитки, пиктограммы со шрифтом Брайля. Біз бұл ғимаратқа арнайы плиткалар, Брайл шрифті бойынша пиктограммалар орнаттық. Әрине, алдағы жылда ғимараттың көпшілікке қол жетімділігін қамтамасыз етуді жоспарлап отырмыз. Біз 600-ге жоқ мүгедектер мен жалғызілікті зейнеткерлерге көмек көрсетеміз. Әлеуметтік қызметкерлер жалпы 7 мемлекеттік қызмет бойынша жұмыс жасайды. Ольга Туктанова көзі нашар көретіндіктен 4 жыл бұрын мүгедектікке өткен. Жұмыспен қамту орталығының көмегімен арнайы құрылғы алып, аудио кітап пен аудио спектакльдерді тыңдайды. Аталмыш бөлімнен оған нашар көретіндерге арналған сағат та сыйға берілді. Бұл бөлімге келгенде Брайль шрифіндегі жазулар мен барлық қажетті мәліметтерді оқи алады. Бұл жерде маған бәрі ыңғайлы. Мамандар да жоғары дәрежеде қызмет көрсетеді. Өздеріңіз білесіздер, науқас жандармен жұмыс атқару оңай емес. Мұндағы қызметкерлер сол жандардың бәрінің көңілін табады, оқытады, үйретеді, қажетті жағдайды жасайды, түсінбеген сұрақтарымызды түсіндіреді. Ведомство аралық мемлекеттік қызметтер көрсету мәселелерін қарастыратын жұмыс тобы барлық мекемелердің халыққа қол жетімділігін бақылауға алмақ. Бүгінде бұл шаралар бойынша облыстағы атқарушы органдармен тиісті жұмыстар атқарылуда. Жаңабек Наров, Ержан Алипов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық прокуратура өңірлік күш құрылымдарының арасында алғаш рет пауэрлифтингпен жатып зілтемір көтеруден сайыс ұйымдастырды. Ауыр атлетикаға 40-қа тарта спортшы қатысып, өзара бақ сынасты. Чемпионат үміткерлері 40 жасқа дейінгі және 40 жастан жоғары жастағылар болып, екі топқа бөлініп жарысты. Сайыс тұңғыш президент күні және прокуратура қызметкерлерінің кәсіби мерекелері қарсаңында өткізілді.
Зілдей темірді көтеру кімге болсын оңай емес. Оған үнемі дайындалып, спорттық қалыпты сақтауға жет. Төлеубек Ырымбаев, Сәтбаев қаласының прокуроры. Төлеубек бұған дейін күреспен дайналысқан. Бұл жерде кім мықты, сол жеңуі тиіс. Жарысқа келген соң жеңуге тырысамыз дейді прокурор спортшы. Чемпионатта Ырымбаев 40-тан жоғары жастағылар сайысқан өз тобында жеңімпаз атанды. Биыл ішкі істер бөлімімен басқа қызметкерлер бірінші рет қатысып отыр. Ана жылдары біз өзіміздің арамыз өткізгенбіз прокуратура саласында. Енді биыл азаматтар көп келіп отыр. Бәріне сәттілік тілеймін. Ойлаймын, жеңіске жетеміз деп. Біздің командамыз жаман емес прокуратурада. Еңбек спорт кешеніндегі сайысқа күш құрылымдарының ер азаматтары қатысты. Жарыс болған соң команданың намысын қорғап, өзінің мықтылығын дәлелдеу қажет. Қатысушылар түрлі жарыстарда жеңімпаз болып жүргендер. Бұл шаралар күш құрылымдарының спортқа деген қызығушылықтарын арттырмақ. Тұңғыш президенттің мемлекет мерекесіне арнайы мына жерде жинаған 40 адам бәрі біздің әріптестер. Әрине, бұл жақсы деп санаймыз. Әрине, бізде әріптестеріміз жылдан алды 40 адам арасында кімді мықты екенін көрсетеді. Енді бұл бәрімізге пайдалы жағдай деп санаймыз. Прокурорлар үнемі бірнеше спорт түрлерімен шұғылданып, арнайы спорттық сынақтарды тапсырады. Осы жолда өздерінің бабында екенін дәлелдеді. Пауэрлифтингтен облыс прокурорының аға көмекшісі Руслан Абдрахманов 200 келі көтеріп, бірінші орын иеленді. Ал зілтемірді жатып көтеруден құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитеттің облыстық басқармасының басшысы Берік Ахметжанов жеңіп алды. Жаңабек Наров, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы соңғы 2 ойында жеңіліс тапты. 1-ші желтоқсан күні жоғары хоккей лигасы аясында Қарағандыда өткен Сарыарқа Челмет тартысында қонақтар жеңіске жетті. Кездесудің негізгі уақыты тең аяқталып, жеңімпаз Булит сериясында белгілі болды. Ал желтоқсан айының 3-ші күні Сарыарқа Нижний Тагильдік Спутник командасынан 1-2 есебімен ұтылып қалды. Бұл жолы да финалдық шайба овертаймда соғылды. Хоккей ойындарының нәтижесін алдын ала болжау мүмкін емес, тіпті кейде ең осал командаларда жеңіске жетіп жатады. Мәселен, Нижний Тагильдік Спутник турнирлік кестенің 25-ші сатысында, ал Қарағандылық Сарыарқа болса 4-ші орында тұрған еді. Дегенмен бұл айырмашылық Нижний Тагильдіктердің құрғақ жеңілісіне реванш алуға кедергі болмады. Ойын есебін қарағандылықтар ашты. 5-ші минутта Сарыарқа қорғаушысы Максим Иванов қонақтарының қақпасына шайба соқты. Өкінішке қарай бұл жерлестеріміз еншісіндегі жалғыз нәтижелі соққы болды. 3-ші кезеңнің соңында Спутник хоккейшілері есепті теңестірді. Овертаймда 1-2 нәтижесімен Спутник хоккей командасы жеңіске жетті. Қонақтардың жаттықтырушысы артқа шегінер жол болмағандықтан Қарағандыға тек жеңіске жету үшін келгендерін айтады. Артқа шегінер жол болмады және бастапқы кезде бәрі қиындап кетті. Бірақ 3-ші кезеңнің аяқталар сәтінде бәрі бірден өзгерді. Бұл жетістігіміз алға ұмтылғанның, шыдамдылықтың және сәттіліктің арқасы деп ойлаймын. Жігіттерге алғысымды білдіремін. Біз енді бірнеше күнге үйге барып демалып қайтамыз. Содан кейін ойынымызды жалғастырамыз. Екі жаман кезең болды. Ойын эмоционалды түрде басталды. Ал бізге эмоция жеткіліксіз болды. Біз жеңіске жетеміз деп ойладық. 3-ші кезеңде біз ойынды ауыстырып алдық. Ойында нәтижеге жетуімізге бірнеше қолайлы сәттер болған еді. Алайда ойынның соңғы кезеңінде қарсылас команда жеңіске жол бермеді. Қарағандылықтар келесі 4 матчты сырт айдындарда өткізеді. Алғашқы 2 ойында көш басында келе жатқан Санкт-Петербурлық командалармен кездеседі. Атап айтса, 11-ші желтоқсан күні СКА Нева клубымен, ал желтоқсанның 10-ші күні Динамо Санкт-Петербург командасына қарсы ойнайтын болады. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүзгенше.